Саламатсыздар оқушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы мұхиттар табиғатының ерекшеліктері. Сабағымыздың мақсаты мұхиттар табиғатының ерекшеліктерін анықтаймыз. Мақсатқа жету үшін біз мұхиттардың түрлерін, мұхиттың құрамдас бөліктерін, мұхит суының қасиеттерін анықтаймыз. Мұхит гидросфераның негізгі бөлігі. Жалпы дүниежүзі бойынша 4 мұхит бар. Тынық мұхиты, Атлант мұхиты, Үнді мұхиты және солтүстік мұзды мұхиты. Бүгінгі тақырыпты толықтай ашу үшін келесі кезекте бейнетаспаға береміз. Бүгінгі таңда жер бетінің 70%-ын су алып жатыр. Бірақ 4,5 миллиард жыл бұрын жер бетінде су мүлде болмаған. Ғаламшарымыз ол уақытта тым ыстық болатын. Ондай ыстықта судың сұйық күйде кездесуі мүмкін емес еді. Бірақ жер ядросында оттегі мен сутегі атомдары қосылып, газ күйіндегі су түзе бастаған. Атқылай бастаған мыңдаған жанартаудың арқасында жиналған су буы атмосфераға тарады. Келесі миллиард жыл бойы ғаламшар беті біртіндеп суыды. Температураның төмендеуі будың жауын бұлттарын айналуына алып келді. Мыңдаған жылдар бойы жауған жаңбыр ойпаттарды суға толтырып, алғаш мұхиттарды түзеді. Ғалымдардың пікірінше, жердегі судың бір жартысы осылай пайда болды. Ал екінші жартысы жерге ғарыштан келді. Мынау 2005 жылы түсірілген құйрықты жұлдыз. Ғалымдар құйрықты жұлдыз ішінде қанша су бар екенін анықтау үшін оған жасанды серікті бағыттады. Екеуінің соқтығысуы нәтижесінде ғарышқа 250 миллион литрден артық су шашырады. Алғашқы жылдарда жер бетіне мыңдаған осындай құйрықты жұлдыздар келіп түскен. Бүгінгі мұхиттарымыздағы су осыдан 3,5 миллиард жыл бұрын жерді көгілдір ғаламшарға айналдырған судың дәл өзі. Мұхиттың құрамдас бөліктері 3-ке бөлінеді. Теңіз, шығанақ, бұғаз. Мұхиттың суының қасиеттеріне тоқталатын болса, мұхит суының қасиеттері ол тұздылығы, температурасы, тығыздығы болып табылады. Мұхит суының тұздылығы еріген барлық тұздардың жалпы саны. Судың тұздылығы промил мөлшермен дүниежүзілік мұхит суының орташа жылдық тұздылығы есептелінеді. Егер судың тұздылығы 15% құраса, бұл 1 литр теңіз суында 15 грамм тұз ерітіндісі барын білдіреді. Оқушылар, мына картаға назар аударса, бұл мұхиттардың тұздылығын анықтайтын карта болып табылады. Тұздылықты біз анықтау үшін тұздық шәкілі арқылы біле аламыз. Ашық күлгін түс белгіленген жағдайда бұл мұхиттың тұздылық мөлшері төмендегенді білдіреді. Ал қою күлгін түске көрсетілсе, бұл мұхиттардың өте тұзды екендігін білдіреді. Оқушылар, мысалға айта кететін болсақ, Атлант мұхитының орта бөліктерінде тұздылығы өте жоғары болып келеді. Және Үнді мұхитының солтүстік бөлігінде тұздылық көп көрсеткіш көрсетіледі. Мұхит түбінің жер бедеріне тоқталып өтейік.
материктік қайраң, суасты жоталары, мұхит түбі, терең шұңғымалар кездеседі, қазан шұңқырлар, материктік беткейлер кездеседі. Оқушылар, бүгінгі тақырыпқа сәйкес кестені орындаймыз. Мұхиттардың табиғатының ерекшеліктері бойынша мұхиттардың түрлерін жазамыз. Мұхиттың құрамдас бөліктерін анықтап көрсетеміз. Одан кейін мұхит суының қасиеттерін жазып өтеміз. Кестені толтырып болса, кестенің дұрыс жауаптарымен сәйкестендіреміз. Мұхиттардың түрлеріне Тынық мұхиты, Атлант мұхиты, Үнді мұхиты, солтүстік мұзды мұхиты. Мұхиттың құрамдас бөліктері, бұларға теңіз, бұғаз, шығанақ жатқызамыз. Мұхит суының қасиеттері балалар: тұздылығы, температурасы, тығыздығы. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, біз бұл сабақта не үйрендік? Біз мұхиттардың түрлерін анықтадық, мұхиттың құрамдас бөліктерін кесте бойынша атадық және мұхит суының қасиеттерімен таныстық. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Қош, сау болыңыздар.